Ассаляму алейкум, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге осындай қатпарлы қамырдан екі түрлі самсаның жасалу жолымен бөлісетін боламын. Каналыма тіркеліп қойды ұмытпаңыздар. Басқа да жаңа видеоларымды жіберіп алмайтын боласыздар. Қажет заттарымыз тартылған ет, картоп, сарымсақ, тұз, бұрыш, сұйық май, су, жұмыртқа, ұн және де маргарин қажет болады. Ең алдымен ыдысымызға жұмыртқамызды жарып, тұзымызды және де суымызды құйып, барлық жақсылап араласқанша араластыратын боламыз. Келесі ұнымызды біртіндеп салып, қамырымызды илеуге кірісетін боламыз. Қамырымызды өте жұмсақ қылып илемейміз және орташа қаттылықта илеуіміз қажет болады. Одан кейін осылай целлофанға салып, яғни бөлме температурасына бір жарты сағат көлемінде қоятын боламыз. Келесі салмасын жасауға кірісеміз. Картобымызды осылай төртбұрыштап ұсақтап турап аламыз. Сарымсағымызды дәл солай ұсақтап турап алуымыз қажет болады. Одан кейін бізде дайын фаршымызға осы туралған заттарымыздың барлығын салып, сұйық майымызды, тұзымызды және дәміне қарай қара бұрышымызды салып, қолымызбен осылай жақсылап араластырамыз. Қамырымызды екі бөлікке бөліп, әр бөліктерімізді осылай домалақтап, яғни дайындап қоятын боламыз. Міндетті түрде целлофанға салып қоямыз. Келесі, яғни оқтаудың көмегімен қамырымызды жаюға кірісетін боламыз. Қамырымызды, яғни өте қалың қылмаймыз, шұқалап жаюымыз қажет болады. Одан кейін осылай микроволновкада маргаринді жақсылап ертіп аламыз. Одан кейін осылай барлық жеріне қолымызбен жақсылап жағып, видеода көргенде орайтын боламыз. Дәл солай келесі жаймаларымыздың барлығын жайып, осылай оралған бөлігімізді бірінің үстіне орай отырып, барлығын осылай орап шығатын боламыз. Және де қамырымызды бос қылмай осылай кішкен қаттыра қылып орайтын боламыз. Морозильникке бір сағат көлемінде қамырымызды кішкене қатқанша ұстайтын боламыз. Және де осылай әр бөліктерге жақсылап бөліп алатын боламыз. Және де самсамызды бірінші жасау үлгісіне осылай үлкенде өтіп кесеміз, екінші жасау үлгісіне кішкене кішірек қылып кесетін боламыз. Бірінші самса жасау үлгіміз осылай домалақтап жаямыз. Осыны екі бөлікке бөліп, әр бөлігімізді осылай конвертке ұқсатып, домалақтап, салмасын салып, осылай пирамидаға ұқсатып, түйіп шығатын боламыз. Екінші самса жасау үлгіміз осылай домалақтап жаятын боламыз. Және де ортасына салмасын салып, видеода көргендеріңіздей осылай үш бұрыштап, жақсылап түйіп шығатын боламыз. Самсаларымызды жасап болғаннан кейін бетіне жұмыртқамызды жағып, бетіне әсемдік үшін кунжут немесе мак себетін боламыз. Қызып тұрған духовкамызға 150 градуста 45 минут көлемінде пісіретін боламыз. Міне біздің өте оңай әрі қол жетімді заттардан тұратын самсамыз дайын болды. Осы рецептпен жасайтын болсаңыздар, қамырларыңыз осылай кітірлеп, қатпарлы болып шығады. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Сізге және сіздің отбасыңызға міндетті түрде ұнайды деген ойдамын. Каналыма тіркеліп қойды ұмытпаңыздар. Барлығыңызға ас болсын.